Баршаларыңызға қайырлы күн. Бүгін осындай өте дәмді, жасалуы да оп-оңай, бір жасағаннан сәтті шығатын осындай қытырлақ сухарикидің жасалу жолымен бөлісетін боламын. Кез келген сорпалы тағам түрлеріне қосып жесеңіз де өте дәмді болып шығады. Балаларыңызға керескенің орнына да берсеңіздер болады. Ең алдымен нанның осылай керек емес бөлігін алып тастап, нанды кубиктап осылай турап алатын боламын. Айтпақшы достар, менің каналыма тіркелмеген болсаңыздар тіркеліп, мені қолдап отырыңыз. Осылай барлығын өзіме ыңғайлы етіп турап алғаннан кейін дәміне қарай жарты ас қасық тұз және де осындай сухой чеснокты қолдандым. Сіздер басқа да свежий түрін пайдалансаңыздар да болады. Әрі қарай бір ас қасық паприка қостым. Оны қоспасаңыздар да болады. Және де 2 ас қасық сұйық май қолдандым. Осылай барлығын жақсылап тұрып, салафанға салып, бір келгі етіп, араластыратын боламын. Сұйық майда барлық ингредиенттерді салафанға салғаннан кейін де құйсаңыздар болады. Осылай барлығын бір келгі етіп, 3-4 минут аралығында жақсылап тұрып, араластырып алатын боламын. Араластырып дайындап алғаннан кейін пісіру үшін противенге орналастырып, алдын ала қызып тұрған 180 градуста пеште 7-10 минут аралығында пісіріп алатын боламын. Пеште ұзақ ұстап керек емес, себебі күйіп кетуі мүмкін. Осылай барлығын пісіріп алатын боламын. Қараңыздар, біздің сухариктер осындай қытырлақ, өте дәмді болып қызарып пісіп шықты. Сіздер тура осы рецептпен жасап көріңіз. Кез келген асқабақ сорпасына немесе жасымық сорпасына да қосып пайдалансаңыздар болады. Өте дәмді әрі ерекше қытырлақ болып шығады. Сіздермен болған тәтті рецепттер жинағы менің каналыма тіркеліп, ұнаса лайк басып пікір қалдырыңыз. Менің каналымнан әртүрлі өте дәмді